Барлықтарына сәлем, сіздермен бірге Қазмет. Бүгінгі тақырып бізде парабиоз. Біз бастайық. Жалпы бүгінгі тақырыпта біз парабиоздың не екенін түсінеміз, оның фазаларын және клиникадағы маңызын талқылайтын боламыз. Жалпы парабиоз дегеніміз не? Бұл есірткі, фенол, формалин, түрлі спирттер, сілтілер және тағы да басқа сияқты улы заттарға, сондай электр тогының ұзақ әсеріне ұшыраған кезде пайда болатын өмір сүру және өлім кезіндегі жағдай. Жалпы ең бірінші Веденский бақаның жеке бұлшықет препаратына тәжірибелер жүргізеді. Жеке бұлшықет препаратының шонданай нервіне әртүрлі тітіркендіргіштерді қолданылады. Яғни бір тітіркендіргіш бізде әлсіз болады да, ол бұлшықеттің минималды жиырылуын қалыптастырады. Одан кейін екінші тітіркендіргіш, ол бізде күшті тітіркендіргіш болды. Ол бұлшықеттің максималды жиырылуын қалыптастырады. Осыдан кейін нервтің жаңағы бір бөлігін Веденский зақымдайды, яғни кеседі. Кескеннен кейін ол жаңағы сол жерде жеке бұлшықет препараты бірнеше минут сайын сыналды. Кезекпен тыс бізде әлсіз және күшті тітіркендіргіштер қолданылды. Сонымен қатар келесі кезеңдер жаңа дәйекті түрде дамыды, яғни фазалары. Парабиоздың 3 фазасы бар. Ол бірінші теңестіру фазасын айта кетсек, әлсіз тітіркендіргіште жауап ретінде бұлшықеттің жиырылу мөлшері өзгерген жоқ. Ал күшті тітіркендіргіште жауап ретінде бұлшықеттің жиырылу амплитудасы күрт төмендеп, әлсіз тітіркендіргішке жауап бергендей болды. Яғни қарапайым сөзбен айтқанда, бұлшықетті біз күшті тітіркендіргішпен жиыртсақ та, әлсіз тітіркендіргішпен жиыртсақ та, екеуі бірдей жиырылады. Түсінікті ғой, енді парадоксальды фазаға келейік. Әлсіз тітіркендіргішке жауап ретінде бұлшықеттің жиырылу мөлшері өзгеріссіз қалды, ал күшті тітіркендіргіште жауап ретінде жиырылу амплитудасының мөлшері аз болды. Әлсіз тітіркендіргішке қарағанда немесе бұлшықет мүлдем жиырылмайды. Тағы да қарапайым сөзбен айтайық. Мысалы, күшті тітіркендіргіш бұлшықеттің әлсіз жиырылуын қалыптастырады. Ал керісінше күшті кешіріңіздер, әлсіз тітіркендіргіш бұлшықеттің күшті жиырылуын қалыптастырады. Яғни бізде керісінше болады. Бізде қалыпты жағдайда әлсіз болса, ол әлсіз жиырылады, күшті болса, күшті жиырылады ғой. Ал бұл жерде бәрі керісінше. Енді тежелу фазасына келейік. Соңғы кезең бұлшықет күшті де, әлсіз де тітіркендіргішке жиырылу арқылы жауап бермейді. Яғни бұл жерде біз уже ойынды аяқтадық дейміз. Бұлшықетті қатты тітіркендіргенде бұлшықет мүлдем жауап бермей қалады. Күшті де, әлсіз де тітіркендіргішке. Дәл осы тіндердің жағдайы парабиоз ретінде белгіленеді. Енді біз жаңағы бұл ғылымның, яғни клиникадағы маңызын айтайық. Адам көптеген физиологиялық жағдайларын, яғни адамдардың, мысалы ұйқының дамуы, гипноздық жағдайларды осы парабиоз тұрғысынан түсіндіруге болады. Сонымен қатар, парабиоздың функционалды мәні кейбір дәрі-дәрмектердің әсер ету механизмімен анықталады. Жергілікті анестетиктар сезімтал жеке ұштарының қозғыштығын қайтымды төмендетеді және тікелей қолданылатын жерде импульсын жүргізуін тежейді. Жергілікті анестетиктердің әрекет механизмі негізінде тез потенциал тәуелді натрий каналдарының бұзылуы жатыр. Мұндай әсер алғаш рет кокаинде байқалды, бірақ ол тәуелділікке алып келетіндіктен, қазір медицинада бізде оның орнына лидокаин немесе тетракаин қолданады. Тағы да медицинада кеңінен қолданылатын бұл наркоз. Яғни операция жасалған наркозды қолданады ғой, ал ол парабиозбен сипатталады. Сонымен достар, біз бүгін осындай парабиоз деген тақырыпты талқыладық. Сіздерге ұнайды деген ойдамыз. Бізбен болғандарыңыз үшін рахмет. Келесі көріскенше.